Нариман Құрмановқа Алматы қаласы әкімдігінің атынан 2 бөлмелі пәтер. Қошеметтеріңізді аямаңыздар. 5 миллион теңгеге сертификат және спонсор атынан Hyundai Santa Fe автокөлігінің кілті табысталады. Шын жүректен құттықтаймыз. Алматы қаласы әкімдігінің атынан 1 бөлмелі пәтер. Қошеметтеріңіз. 4 миллион теңгеге сертификат және спонсор атынан Zeekr X автокөлігінің кілті табысталады. Александра Леге, Алматы қаласы әкімдігінің атынан 1 бөлмелі пәтер. 4 миллион теңгеге сертификат және спонсор атынан Zeekr X автокөлігінің кілті табысталады. Қошеметтеріңіз. Ислам Сәтпаевқа 1 бөлмелі пәтер, 4 миллион теңгеге сертификат және спонсор атынан Hyundai Tucson автокөлігінің кілті табысталады. Шын жүректен құттықтаймыз. Қошеметтеріңізді аямаңыздар. Қырғызбаев Құсманға Алматы қаласы әкімдігінің атынан 1 бөлмелі пәтер, 4 миллион теңгеге сертификат және спонсор атынан Hyundai Tucson автокөлігінің кілті табысталады.